Зеңгір аспанда қалықтап ұшуда талай жанның балалық арманы. Ал Жамбыл облысында ұшқыштықты бағбандық кәсіпке айырбастаған жігіт аға ұстырады. Авиация саласында біраз жыл өз мамандығы бойынша еңбек еткен Хүсен Қабылбеков бүгінде несібесін жерден айырып отыр. Бірнеше жылға созылған ауыр мехнаттың арқасында өз ауылындағы 2 гектар жерді мәуелі баққа айналдырып жемісін көріп жүр. Бұл кезден датамызда бір 50-60 түп алма еккен болған, сол алманың арасында өсіп, сол алманың дәмін жеп, содан бір қалған шығар, бір қызығушылық бар. Бақта алманың нешеме түрлі сорты бар, барлығын Үсен өз қолымен отырғызған. Өнімін жинауға ыңғайлы болу үшін әдейін алма ағашының аласа бойлы болу өсетін түрегілген. Агрономиялық білімі болмағандықтан оларды күтіп баптаудың алғашында қиын болғаны рас. Жатпай тұрмай жайын білетін шаруалармен кеңесті. Тіпті Алматы барып ғалымдардың ақылын тыңдаған кезде болды. Соның арқасында желегі жайқалып тамыр жайған баққа айналдырды. Жылына біз 100-150 тонна алма алып отырмыз 2 гектар жерден. Биылғы жылғы тағы да 9 гектар алма бағы қосылып тұр өнімге. Өрді бір 30 тонна да алма бар. Мол әрі жақсы өнім алу ағаштың тұқымына тегіне тәуелді. Оларды өңірдің күн райына бейімдеумен қатар өсіріп өндірудің де өзіндік қыр-сыры бар. Үсен өз бетінше оқып ізденіп жүріп, оны да жетік меңгеріп алды. Ағаш көшеттерін бүгінде өздері өсіреді. Жақсы жеміс салған ағаштардан өскіндер алып, оны жабайы алмаға ұлау арқылы көшет әзірлейді. Бұл енді адамға бір өзінше бір ләззат береді, бір қуаныш береді. Тыныштық береді да, бір алманың арасында жүрсеңіз. Мына алма гүлдеген кезде, мына алманың иісі деген бір километрге кетеді. Мына төңіректегі көршілер есікті ашып, терезені ашып қойып ұйықтаймыз дейді алма гүлдеген кезде. Ана алманың иісіменен біз демалып жатамыз дейді. Еңбек адамды тәрбиелейді. Сондықтан да Үсен перзенттерін жастайынан ерінбей еңбек етуге үйретті. Бүгінде әкесінің қолғанаттары тәлімін алып, маңдай терімен іс етіп жүр. Балаға ауылдан өстік, еңбектен өстік, еңбектің қадірін білеміз. Бір үзім нанның бағасын білеміз. Сол себепті біз өз маңдай терімен тауып жеген нанның тәтті болады деп айтамыз. Міне осы біздің айтарымыз барлығы. Үсеннің бұл ісіне қызыға қарайтындар көп. Әуе кезген бір кездегі ұшқыш әріптестері де оның бұл тірлігіне таңдай қағады. Үсенді мұндай биікке көтерген табанды әрекетімен еңбекқорлығы. Ғани Қалмаханов, Елдар Байділда, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Жамбыл облысы.